Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында адал көмек атты офлайн жоба жүргізуін қолға алды. Бұған дейін бұл іс-шара онлайн түрде жүзеге асырылған еді. Жоба аясында қала тұрғындары өздерін қызықтырған сұрақтары және түйткілді мәселелермен қабылдауға кіре алады. Әр апта сайын өткізілетін бұл кездесуге түрлі сала мамандары шақыртылады. Бұл жолға қабылдауға тұрақты комиссияның мүшелері және қуат жылу орталығы, Қазтрансаймақ, су ресурстары маркетингі, су құбыр және канализация басқармасының өкілдері қатысты. Мұнда мамандар тұрғындарды мазалаған коммуналдық сұрақтарына жауап беріп, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Агенттік өкілдерінің айтуынша, адал көмек орталығына шағымданушылардың саны артып келеді. WhatsApp номерінде жариялаған болатынбыз әлеуметтік желілерде. Оған мынау Самал мөлтек ауданына қатысты, су мәселесіне қатысты бізге жаңағы 10-ға жуық шағым келіп түсті, сұрақтар келіп түсті. Жаңағы и осыған байланысты енді тұрғындарды біз шақыртып, қазір осы мекеменің басшысы өзі сұрақтарға тікелей жауап беруде. Енді бұл бағытта жұмыстар одан әрмен қарай жалғасатын болады. Біздің басты мақсатымыз осы ашықтықты қамтамасыз ету және тұрғындардың сұрақтарына тікелей сол мекемелердің басшыларына жауап алу. Себебі бір азаматтар сұрақ қоюы мүмкін, неге олар сол мекемеге барып сол жақтан жауап алса болады ғой деген. Бірақ енді өзіңіз білесіз, бір заңмен белгіленген уақыт жауап беруі мүмкін, түрлі мәселемен созылуы мүмкін. Ал бұл жерде жаңа сұрақтар келді ме, жаңағы ертесіне немесе сол күні осындай офлайн форматта іс-шараны өткізіп кездесуді, сол жерде сұрақтарына тікелей жауаптарын алуға болады.